Қарасура 2023 жедел іздестіру шарасы аясында есірткі сақтаушылар мен баптаушылар ұсталуда. Тәртіп сақшылары иттердің көмегімен Шу ауданының 51 жастағы қойшысының ізін кеседі. Нақты тексеріс 57 келі 140 грамм кептірілген марихуана, 4 келі 800 грамм кашиш тәркіленді. Солған азамат кінәсін толық мойындады, және уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Кінәсі дәлелденсе, 3 жылдан 7 жыл аралығында бас бостандығынан айыру жазасы берілетін болады.